Сәлем қыздар, кез келген ыстық тамақпен күшті кететін холодная окрошканың рецептісімен бөлісетін боламын. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдымен көк жуамызды артық керек емес жерлерін алып тастап, жақсылап тазалап, майда ұсақ қылып тураймыз. Көкшөп укропымызды да дәл солай артық жерлерін алып тастап, ұсақтап тураймыз. Кинзаны да ұсақтап тураймыз. Редисканы видеодағыдай соломка қылып, жіп-жіңішке қылып тураймыз. Қиярымызды да дәл солай соломка қылып, жіп-жіңішке қылып турап аламыз. Енді осының барлығын бір ыдысқа салып, свежий кефирімізді жаймен құйып отырамыз. Салатымыз өте қатты қою да, өте қатты сұйық та болмау керек, орташа мөлшерде болу керек. Енді дәміне қарай тұз саламыз. Тұзды көп салып жібермеңіздер, аты ащы болып кетеді. Енді осыны тоңазытқышқа салып алсаңыздар да болады, немесе сразу бере берсеңіздер де болады. Өте оңай салат жасап көріңіздер.